Нижний Новгородтағы біздің фармацевтикалық зауытымыз дәрі-дәрмектер нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өнімді өндіру үшін біз ДМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Өткен жылы біздің кәсіпорын дәрумендерді таблеткадан шығара бастады. Витаминдер шығаратын алмақты жобалауға дейін біз қажетті фармацевтикалық жабдықтардың тізімін жасадық. Тізімде негізгі машиналар да, көмекші құралдар да болды. Біз таблеткалар өндірісінің учаскесін толығымен автоматтандырылған және барынша технологиялық етуді жоспарладық. Бұл дәрумендерді өндірудің толық циклін қамтамасыз ететін жабдық болуы керек. Шикізатпен қамтамасыз етуден бастап дадын өнімді алуға дейін. Сұлық қабатты кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын, таблетка престерін, блистерге арналған машинаны, картон қорапқа блистерге арналған жабдықты және таблеткаларды шығаруды қамтамасыз ететін көптеген басқа техниканы сатып алу жоспарланған болатын. Барлық жабдықтар жоғары технологиялық, ГМП талаптарына және стандартына сәйкес болуы керек. Өндірісті дамыту жөніндегі кеңесте маған бас инженер ретінде негізгі жабдықты табу және сатып алу тапсырылды. Мен тапсырманы планшеттік қоспаларды араластыруға, түйіршіктеуге, кептіруге арналған сұғылтылған қабатта кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын іздеуден бастадым. Севдожижный қабат севдожижным қабатында түйіршіктеудің технологиялық процесі, сұғылтық пен ұнта қоспасы, нәтижесінде тамаша сфералық түйіршіктер пайда болады. Машина автоматтандырылуы тез, таблетка қоспаларын араластыру, түйіршіктеу, кептіру және опалау операциялары бір аппаратта жүзеге асырылуы тез. Жабдықтың бір реттік жүктемесі 30-дан 60 кг-ға дейін. Сұғылтылған қабаттағы түйіршіктеу процесі сұғылтық пен ұнта қоспасының пайда болуын білдіреді. Нәтижесінде керемет сфералық түйіршіктер пайда болады. Біздің зауыттың бас технологы алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуды ұсынды. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен Германияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны интернетте таңдадым. Сайтқа кіріп, мен сатып алғым келетін жабдықты көрсетіп, маған белгілі бір машинаны жууды сұраған хат жаздым. Бір аптадан кейін мен олар бұдан былай мұнда машиналарды шығармады, бірақ олар оны келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша әзірлеп, шығара алады деген жауап алдым. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен басқа фармацевтикалық өндірушілерден кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын іздеуді шештім. Мен интернеттен кептіру жабдықтарын шығаратын Қытайдан компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, екі айдан кейін осында жабдықты жеткізе аламын ба деп сұрадым. Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол кешке өз кәсіпорнының инженерінен кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын тексерген кезде қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен қанаған қабатта кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын өздігінен іздеуден бас тартым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка және де онымен тексеру үшін шешім қабылдады. Нақты ма жеткізумен айналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауи болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген баланстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді және бұл сәтте бартуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен кептіру және түйіршіктеу үшін заманауи жабдықты іздейтінімді айттым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте сыналған машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты,
жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Ынтақты кептіру және түйіршіктеу жабдықтарының ұсынылған нұсқасы маған ұнады. Мен оны нұсқаулықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз қарнаған қабатта кептіру және түйіршіктеу жабдықтарын жеткізу туралы келісім жасастық. Келісімшарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін менеджер маған қоңырау шалып, машина дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Машина кәсіпорынға келгенде, біз оның сапасын бағалап алдық. Аппарат тот баспалтын болаттан жасалған сапалы материалдан, ыңғайлы автоматты басқарылатын заманауы аппараттан жасалған. Жоғарға бағытталған ауағыны сұлықтық сынақты қанай бастатын қатты бөлшектердің қабатын көтереді. Қабат жалған сұлықтық күйінде болады. Жабдықтағы ауа қысымының, температураның көрсеткіштері басқару тақтасында орналасқан. Процестің жұмысын дисплей экранында бақылауға болады. Біз автоматты кептіру және түйіршіктеу жабдықтарына қанағаттандық. Егер мен машинаны өз бетімен таңдасам, мұнда қысқа мерзімде мұнда керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Тәжірибе көрсеткенде, кәсіби маманның көмегіне жүгіну дұрыс болды. Мен болашақта осы компания маманының қызметтерін біздің дәрумендер өндірісі үшін негізгі жабдықты таңдауда қолдануды жоспарлап отырмын. Адамдар өз саласындағы мамандарға бәрі оңа деп ойлайды. Бірақ мен мұндағы мамандар бізге әрі қарар көріну үшін жұмыс істейтініне сенімдімін.